Астана қаласының жас тұрғыны Фидан Камбарова қайырымды жандардың көмегіне зәру. 8 жасар балғынның туылғаннан бері тірек қимыл мүшелерінің дамуы тежелген. Сәби кезінен ауыр дертке душар болған өрімдей қызды шетелдік дәрігерлер аяғынан тік тұрғызуға болады дейді. Бірақ сал ауруынан айықтыратын Қытайдың оңалту орталығына Фидан Камбарованы апаруға 30 мың ақш доллары қажет екен. 2006 жылы дүниеге келген Фидан Камбарованың ағза дамуындағы ауытқу мен кешеуілде бір жасынан бастап байқала бастады. Сәбиінің саулығына алаңдаған атана нәрестенің дертіне дауа болар жер іздеп шарқұрғанына міне 8 жыл. Алғашында қозғалуы мұң болған қаршадай қыздың бүгінде қолы икемге келгендей, бірақ буын ұстамайды, бұған аса әлсіз. Біз баламызды өздігінен жүріп кетуінен үміттеніп, Иран, Израиль, Түркия елдерінің емханаларына апардық. Нәтиже бар, дәрігерлер Фиданның аяғынан тұрып кетуге мүмкіндігі мол дейді. Бірақ үздіксіз әрі сапалы емдеу мекемесіне бару керек. Енді Қытайдың оңалту орталығында жарты жылдық ем курсын алса, жақсы нәтижеге қол жеткізуге болады деп сендіріп отыр. Бірақ әр айға 5000 ақш доллары қажет. Қазірде Фидан үйден оқытылады. Негізінен ақыл есінде ауытқушылық жоқ. Күнделікті түрлі физикалық жаттығулар жасап, емдік массаж және қымбат дәрілер қабылдайды. Барлығына қаржы жеткізу ата-ананың мойнына ауыр жүк болып тұр. Өзімде бірінші топтағы мүгедекпін. Бір бүйрегім істен шыққан. Тұрақты түрде гемодиализ аламын. Жұбайым да жұмыссыз. Кеудемде шыбын жаным барда, қызымды аяққа тұрғызу бар арманым. Мен кетсем, қызым ешкімге керексіз. Бір бұрышта қалама деп қорқамын. Арбаға таңылған бауыр еті баласының ауыр дерттен арылуынан үмітті атана қолашық мейірімді жандардан жәрдем сұрайды. Қамбар Бекенов, Берік Молдағалиев, Астана.